Бұдан кейін мемлекет башысы мен Корея Республикасының президенті бірлескен мәлімдеме жасады. Бүгін біз кеңейтілген стратегиялық әріптестігімізді одан әрі дамытуға уағдаластық. Өзара ықпалдастықтың жаңа бағыттарын айқындадық. Ең бастысы бір-бірімізге әрқашан тілеулес екенімізді таныттық, деді Қасым-Жомарт Тоқаев бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне арналған брифингте. Президент сирек металдардың геологиялық барлауын бірге жүргізу үшін еліміздің Корея компанияларына жағдай жасауға әзір екенін жеткізді. Бұл жоспарды іске асырудың нақты механизмдері бар. Жұмыс тобы құрылды. Банкты қадағалау саласындағы өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойылды. Елімізде корейлік BNK Finance Қазақстан микроқаржы ұйымы бар. Президент оны екінші деңгейдегі банкке айналдыру шешімін қолдайтынын айтты. Сонымен бірге мәдени гуманитарлық байланыстардың одан әрі кеңейетінін жеткізді. Біз президент Юн Сок Юл мырзамен жан-жақты ынтымақтастықты нығайтуға келістік. Әсіресе инфрақұрылым, өндіріс, қаржы, энергетика, экология, автомобиль мен аэроғарыш өнеркәсібі, IT, цифраландыру және басқа да салаларға басымдық беріп отырмыз. Қазір Досан Энербилити компаниясы Түркістанда бұл газ қондырғысы арқылы жұмыс істейтін электростанциясын салып жатыр. Сонымен қатар Samsung Electronics компаниясы елімізде тұрмыстық техника шығаратын өндіріс ашуға ниет білдірді. Біз мұндай бастаманы барынша қолдаймыз. Қазақстан президентімен келіссөздер барысында дипломатиялық қарым-қатынас орнаған уақыттан бері қарқынды дамып келе жатқан екі ел арасындағы ықпалдастық мәселелерін кеңінен талқыладық. Сонымен қатар Қазақстан мен Кореяның стратегиялық серіктестігінің тиімділігін арттыра түсуге уағдаластық. Бүгінгі сапар аясында электр энергетикасы, маңызды минералдарды жеткізу салалары бойынша бірқатар келісімге қол жеткіздік.